Неге десеңіз, алдағы 5 жылдықта Ресей деген федерация болмайды. Есіңізде болсын осы сөз. Алдағы 5 жылда Ресей федерациясын ары кетсе 5 жыл болды. Болды. Қазірдің өзінде татарлар көтеріліп жатыр, башқұрттар көтеріліп жатыр, қалмақтар көтеріледі, Кавказ бөлінеді, сонымен өз кетеді бәрі. Өйткені орыстардың өздерінің мақалы бар. С чем бар олса, на то и напар олса деген. Олар Украинаны, Қазақстанды бөліп тастағысы келіп отыр ғой. Енді осы таяқ өздеріне тиеді. Я қауіптенем, Ресей жетіп келмес екен мылтығын арқалап деп, келеміз келеміз деп күнде қылдайды олар. Байқоңырдың жағдайына қатты алаңдаймын. Ол түгілі өзіміздің шекара аймақтарындағы жағдайға қатты алаңдаймын. Өйткені көзіммен көрдім, әсіресе солтүстік Қазақстан облысында мүлдем адамдар тастап кеткен екі ақ үйі бар ауылдар көп. Ананың көлі қандай, табиғаты қандай андағы жерде. Бірақ адам жоқ. Бәрі кетіп жатыр. Жаған жоқ. Ертең ол бос жатқан жер не шақырады? Білесіз ғой, қазақ атам қазақ не деді? Бос жатқан жер жау шақырады.